Ақтөбеде дене шынықтыру пәнінің мұғалімі оқушыға қол жұмсаған. Соққыдан зардап шеккен 10-шы сынып оқушысы қазір ауруханада. Оқиға нөмірі 12-ші мектепте болған. Оқушының туыстарының айтуынша, сол күні нөмірі 55-ші мектептен оқулық алып келу үшін мұғалімдер өздерімен бірге шәкірттерді ерте кеткен. Жолай оқушы 21 жастағы дене шынықтыру пәнінің мұғалімін ағай деп емес, есімімен атаған. Осыған шамданған мұғалім балаға қол жұмсаған. Қазір оқушының жағдайы жақсы, алайда ауруханаға түскенде ми шайқалған және төменгі ерні жарылған деген диагноз қойылыпты. 10 сынып оқушысы Оразов Сұлтанды, дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Айшмағамбет Серік Кеңшілікұлы қол көтергендігі анықталып, дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Айшмағамбет Серік өз еркімен жұмыстан шығарылды. Қазіргі таңда оқушы ем алып жатыр. Жағдайы қалыпты. Енді қалған іспен қалалық прокуратура бөлімі айналысып жатыр.